теңіз жолдары арқылы жолаушы мен жүк тасымалын қамтамасыз ету экономикаға да экологияға да оң әсерін тигізеді. Бүгінде еліміз Каспий теңізі арқылы тауардың үлкен көлемін тасымалдайды. Көліктің бұл түрі Қазақстанда қалай дамып жатыр? Ішкі су жолдарын пайдалану жолға қойылған ба? Толығырақ сәлден кейін. Европа мен Азияның түйіскен жерінде орналасқан Қазақстан айтарлықтай транзитті көліктік әлеуетке ие. Су көлігін қолдану кеме қатынасы үшін жасалған жағдайларға тікелей байланысты. Еліміздегі су көлігі ішкі су және теңіз транзитін қамтиды. Жалпы республикадағы су транспортының даму тарихы сауданың дамуымен ел территориясындағы табиғи ресурстарға бай жаңа аумақтарды игерумен тығыз байланысты. Ертіс өзенінде кеме қатынасы 17-ші ғасырдың бірінші жартысында басталған. Ол кезде Ертістің жоғары бөлігіне әскери экспедиция жүргізілген. Ондағы кеме қатынасын дамытуға ары қарай Кенді Алтайдың табиғи ресурстарын игеру себеп болды. Ал Жайық өзенінің көліктік игеруі 19-ші ғасырдың екінші жартысына жатады. Бізде баяғы Совет одағының кезіндегі заводтардың көбісі жоқ. Мен есімде үш завод болды. Семей, Павлодар және Өскемен қаласында, әрбір қаласында өзінің судан кеме жасау заводтары болатын. Қазір тек қана Семей заводы ғана жұмыс істеп жатыр және де Орал заводы. Оралдағы кеме жасау зауыты тәуелсіздік жылдарында 30-ға таяу кеме құрастырып шығарды. Биыл зауыт Нұрсұлтан деп аталатын жаңа кемен жасады. Оның ұзындығы 42, ал ені 7,8 метр. Жылдамдығы сағатына 60 шақырымға жуық. Тәулігіне 4 тонна су өңдейтін тұшытқыш қондырғысы бар. Экипаж мүшелері үшін бағыт-бағдар беру жүйесі, байланыс жабдықтары мен штурмандық құралдар орнатылған. Әскери кеме биіктігі 3-5 метрге жететін. 7 балдық толқын кезінде де теңіз бетінде еркін жүзе алады. 5 балдық толқында барлық тапсырманы мүлтіксіз орындауға қабілетті. Экипажда 27 адам қызмет етеді және медициналық каютада 2 маман болмақ. Ашық теңізде өздігінен 10 күн бойы жүре алатын кеме қуатты қару және озық байланыс құралдарымен жарақталып, еліміздің теңіз қақпасын күзетеді. Ал Семей зауытында құрастырылған кемемен бүгінде Есіл өзенінде жолаушылар қатынап жүр. 2009 жылы маусым айында ең бірінші кеме жүргізу серуендеу басталды. Содан бері уже биылғы 11-ші навигациямыз біз жұмыс істеп жатқанымызға сол жылдан арасында 2009-дан 2019-ға дейін бізде 6 кеме жолаушы тасымалдайтын кеме алынды. Сол уақыт кезінде және қосымша бізде 8 техникалық кемелер жалдықталды. 6 кеменің арасында біздің біреуі осы Қазақстанның Семей кеме зауытынан жасалған. Қалған екеуі бізде Германия жасалған, Хавельберг зауытынан. Біреуі бізде Санкт-Петербургтан, 65 адамдық Санкт-Петербург қаласынан 118-02 Фонтанка деген кемеміз бар. Және де екі кеме ол бізде Россиядағы кеме зауытынан жасалған. Аталмыш көліктің бұл түрі Қазақстанда адамдар қатынайтын транспорт құралы ретінде кең таралмаған. Өткен жылы өзен көлігінің жолаушысы 170,143 адамды құраса, бұл көрсеткіш 10 жыл бұрын 2 есе аз, яғни 88,6 адам болған. Есіл өзенде қатынау ашылған бастапқы жылдары жолаушылар тасымалдайтын небәрі 3 және 1 техникалық кеме болған. Осылайша өзен үстінде серуендеу 4 кемемен басталған. Осы уақыт аралығында маршрут өзгерген, өзен арнасы да тереңдетілген. Біз кеме жүргізу сезоны бізде орташа уақыты мамырдың ортасында басталады және қазанның ортасына дейін созылады. Ол көбінесе ауа райына байланысты, кей кезде қыс ерте басталып кетуі мүмкін, или көктемде кеш басталуы мүмкін, соған байланысты. Бірақ орташа уақытымен 6 айдай біздің кеме жүргізу сезоны болады. Елорда тұрғындары мен қала қонақтары 10 жыл бойы ерке Есілде серуен құрып жүр. Әсіресе қыдырып келушілерді бірден осында әкелу дәстүрге айналған. Біз Түркістан облысы Шорнақ елді мекенінің отбасымызбенен қаланың күнде арнау келгенбіз. Балашалар, қыздарымыз, балдарымыз осында тұрады. Жақсы келгелі қыдырып жатырмыз, жақсы демалып жатырмыз. Бүгінгі сәті мына кемемен қыдыру күніне сәйкес келген екен. Кемемен өте тамаша көрдік мына. Көңілдіміз.
Әбдіман апаға сонау Түркістаннан келіп Есілге қарай бет алған. Ал осында туып өсіп өнсе де Есілдің үстімен алғаш рет қатынап тұрғандары да бар. Неге деген сұрағымызға олар сәті түспеді дейді. Балалық, жастық және қазіргі шағының куәсі болған Елордада тіпті мұндай өзен көлігі барынан да бейхабар болған. Енді бұл серуен олардың әдетіне айналатыны сөзсіз. Өзен көлігімен алғаш рет қатынап тұрмын. Неге екенін білмеймін. Мүмкіндік болмаған шығар. Бүгін отырып-отырып саябаққа шықтым. Қарасам, билет алып жатқан адамдар қарасы көп. Мен де билет сатып алып, міне қыдырып жүрмін. Жақсы көңіл күйдемін. Неге бұрында келмедім деп отырмын. Балаларын жетектеген ата-аналар. Бұл күн менің есімде қалатыны сөзсіз. Енді жиі келіп тұрамын. Есіл өзенін кемемен қыдырып жүрмін. Маған қатты ұнады, жақсы әсерлер алдым. Мен Қостанай қаласынан келдім. Осы Астананы көріп келуге жақсы қала маған қатты ұнады. Алайгүл болса жазғы демалысқа шығып, елге келген бойда бірден Есіл өзеніне қарай бет алады. Кемеге отырып, әсем қаланы аралап, туған жерге деген сағынышын бір басып алады. Өйткені ол Еуропаның төрінде білім қуып жүрген жастардың бірі. Теплоходқа отырып, осы Есіл өзені бойымен отбасымен бірге демалып жүрмін. Венгрия мемлекетінен оқимын докторантурада. Міне осында жазғы демалысқа келіп, уақытымды өткізіп жүрмін. Айгүлге кемемен серуендеу таңсық емес, өйткені Дунай өзені бойында орналасқан елде оқиды. Айтуынша, ол жақта өзен көлігі бір жолға қойылған көрінеді. Әсіресе туристер үшін барлық жағдай қарастырылған. Будапешт қаласында ол қала өзі Дунай өзенінің бойында орналасқан, көптеген туристер, көптеген өзінің тұрғылықты адамдары да осындай теплоходтарға, кемелерге отырып саяхаттар жасайды. Өзен бойында теплоходпен, кемемен туризмді дамытқысы келсе, одан да үлкен инфраструктуралар дамыту керек. Яғни өзен бойында ресторандар ашу, немесе қонақ үйлер салып, сонда Астананың дәрежесі басқа мемлекеттердегі жаңағыдай басқа қалалардың дәрежесінен өзен транспорты жағынан жоғары болады деп ойлайтын едім. Ал Каирден келген қонағымыз Махмуд қалада өзен транспортының бар болғаны жақсы. Тек бір ғана мәселе теплоходтардың тар болғаны дейді. Айтуынша жолаушылар демалуға келген соң, олар қысылмай қымтырылмай жүрулер керек. Әрине сөзінің жаны бар. It is my first time to visit Nur-Sultan. Бұл менің Қазақстанға алғаш рет келуім. Биік ғимараттар көздің жауын алады. Ертіс өзенінде теплоходпен жүруге болады дегенді естіп, бірден осында келдік. Салқын ауада серуен құрып жүрміз. Адамдар қандай көп. Арасында біз секілді шетелді қонақтар да бар. Сондықтан өзен көлігін дамыту керек деп ойлаймын. Үлкен теплоходтар алса тіптен жақсы. Өйткені мына көліктің іші тар. Адамдардың жүруіне қолайсыз. Осындай техникалық мүмкіндікті арттырса, келешекте өзен көлігі дамиды деп ойлаймыз. Әлемде жолаушылар мен жүктерді тасымалдайтын порттық ұйымдар өте көп. Соның бірі Таллин теңіз порты. Эстониядағы ірі порттық ұйым. Жолаушылар мен жүк айналымын ескерсек, ол Балтық теңізіндегі ең үлкен кемежайлардың бірі. Соңғы жылдары мұнда 10 миллион 600 мың халықаралық жолаушы және қосымша 2,5 миллион эстондық азамат қатынаған. Яғни шамамен 13 миллиондай жолаушыға қызмет көрсетілген. Сондай-ақ түрлі жүк тасымалымен айналысады. Оның көлемі өткен жылдары 22 миллион тоннаны құрады. 2018 жылы Таллин порты арқылы қатынаған жолаушылар саны 2017 жылмен салыстырғанда 60 мың адамға немесе 0,6%-ға артық болған. Круиздік жолаушылардың саны рекордтық көрсеткішке жеткен. Өйткені Фин бағыты бойынша жүретіндер көбейген. Ал 2018 жылы транзиттік жолаушы кемелері Таллин порттарын 600 ретке жуық басып өткен. Әрине, Қазақстанда мұндай көрсеткіш жоқ. Өткен жылы республикада теңіз және жағалау көлігімен 1,18 миллиард тонна, ал ішкі су көлігімен 1,103 миллиард тонна жүк тасымалданды. Соңғы 10 жыл ішінде теңіз көлігі бойынша өсім 6,7%-ді құрады. Ал ішкі транспорт бойынша мұндай тасымалдың 14,5%-ға төмендегені байқалады.